Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үңіз яхшылык аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 22 сентябрь, жума күн, заман 11:25. Әлі Махышкалаға 160 жыл деген сөйлесуді береміз. Республикамыздың бас қаласы Махашқала өзінің 160 жылдық юбилейін белгілейді. Йылдың басынан алып, юбилейге бағысланған шаралар өткөрүліп келедилер, ем олар йылдың ызына дейін жүртілмеге кере. Оңайлы құрылыс құлықлары, коммуналық хозяйствосын жаңырту, қала объектілеріне ремонт ісін ем реконструкция ету, йолларды, азбарларды ярастыру ем басқалары. Қала мерінің орын басары Запир Алхасовтың айтуына көре, қала бойынша йол картасы алынған, ем юбилей йылда етпеге керек бәрі шаралары белгіленген. Ем олардың толуларын сосы күнлерді көрмегі, ем сезбеге қиын туыл. Ендігісі Махашқаладың тарихы ақында бірнеше сөз. Оның тарихы орыс патшасы, реформатор Петр I мен байланыслы. 1722 йыл, Персид қыдыруы бойынша ол сосы ерлерде болған, қараған, онымен егі танысқан. Ондан соң, Анжи аркасында соғыстық беркітуді негізленген. Оға Петровская деген атта берілген болыпты екен. Махашқала қаласы өзінің тарихының есаплауын 1844 жылдан алып басылайды. Бас қаладың туған жылы деп, махашқалашылар 1857 жылды санайдылар. Әне сол заман Порт Петровс беркітуі, Порт Петровс қаласы болыпты. 19-шы жүзилықта мұнда Гавань болады, соң темір йолы. Ем сосы темір йолы Порт Петровсты Владикавказ ем патша Россиясының басқа қалаларыма байланыстырады. Бүгінгі қаламыз Махашқала өскен ем үкен промышленный орталығы болған. Культура яғын айтпайды қояйық. Юбилей вақытында оның ақында да айтылар. Сосы қаты күнлерде, демек 23-24 сентябрь күнлерінде Махашқалада бірнеше орамларды ябы болмаға қаралады екен. Ем қаладың мериесінің баспа службасы білдіре таған кепте, ол қаладың 160 жылық юбилейін байрамшылауман байланысы болады. Айтпаға, 23 сентябрь күн Расул Гамзатов атындағы проспектінде Юрис Азаяды Яракский орамынан Дахадаев орамына дейін. Екінші күн, 24 сентябрь күн Имам Шамиль проспекті бойынша Ташкентский орамынан Шамсула Алиев орамына дейін. Сосы күнлерде автомашиналары барларға юрис йолын планлау, ем ойлап қарау бек керек. Ендігісі 23-24 сентябрь күнлеріндегі асыл шаралары ақында. 23 сентябрь күн концерт программалары Ақкөл паркындағы Орыс интеллигенция мемориал майданында, университет майданының майданында, ем Дағыстан өкімет педагогикалық университетінің майданында, Имам Шамиль проспекті бойынша Усталар қаласының аллеясында. Расул Гамзатов проспектінде де үйкен концерт салымаға деп қаралады. 24 сентябрь күн қаты күн асыл шаралары Ленин атындағы майданында өткірілуеді. Игі ем қызықлы болған шаралары Авар музыка драма театрының алдындағы Радовский бульварында да болады. Ықтияр Йорғын қанағатлау бойынша шаралар комплексі көрілген, ішкі істер органларының 1000-ға жуық құлықшылары бас қаламыздың бәрді ерлерінде дежурствода боладылар. Қысқаша байрам, байрамша өтсін үшін бәрі шаралары көрілген. Ма қол ұстасқан таулар, біз таулардан көшілі даулар. Біздің яшы халар қайнасқан баулар, бізде кімлер ойнар. Біздің яшы халар қайнасқан баулар, бізде кімлер ойнар. Яғынлардан соң ейнасып тұрған, шешекейдей бізім қызлар. Шашлары құғылаш, қастары қайтан, әрюні қаймызлар. Шашлары құғылаш, қастары қайтан, әрюні қаймызлар.
ойнайық, емде ойнайық, қосылыңыз қол елдастар. Кең болып көктей бізге ашылсын әсетлікке елдар. Кең болып көктей бізге ашылсын әсетлікке елдар. Под звук даула звени гармошка, чтоб горы сдвинулись с мест. Из речки бурной, чтоб вышли воды, и пляс пустился лес. Из речки бурной, чтоб вышли воды, и пляс пустился лес. Задорной шуткой, веселым смехом, то вдруг бросает небеса, то вдруг взлетает, как горный сокол, по звонке крик оса. То вдруг взлетает, как горный сокол, по звонке крик оса. Мағыш қалаға 160 ел. Саға әр күн ертен емкешмен қарайман, түрленісің сезіледі бар екен. Қырқ тілінде міллет сөйлей тыңлайман, сүйімлері саға көлдей көп екен. Мағыш қала тау емшөлдің бас ері, күн сәулесі ялай тұра сау бетін. Достық пынан сенің атың белгілі, үйлер ашқан қонақларға есігін. Сені таслап кеткім келмей бір яққа, қостай болып алыс яқтан қайтаман. Су толқыны ябысып ау аяққа, ноғай тілде өз ятлауым язаман. Тарки тауға мініп төмен қарасам, шырақ елтін көрінеді юлдуздай. Егер саға айтқан сөзбен ярасам, дүнияда мен туылман ялғыздай. Сіз аяулы радио тыңдаушылар, Мағыш қалаға 160 ел деген сөйлесуді тыңладыңыз.